саламатсыздар балдар? Бүгініміз қалай? Біз қандай боламыз? Осы сабағымызды бастаймыз. Міне әр үш топқа бөлініп, әдептілік және алғыр және оқып бозықтығы. Ал енді үй тапсырмасы бойынша біздер кімнің шығармасымен бастаған едік сабақ? Менің атым қай тақырып берілген? Күнде адам болатын бала. Енді осы үй тапсырмасы бойынша мына жерден әр топтан бір оқушы келіп мына жерден сұрақты аламыз, одан кейін соған қысқаша нақты жауап береміз, одан кейін барып аманғара келесі сабағымызды бастаймыз. Ал мына топтан кім? Келе ғой. Құла ғой. Кейін ана топтан келе ғой. Мына топтан Сымбат. Ал енді мына жерге топқа бөлінгеннен кейін берілген сұрақтарға топ болып ұжымдасып, ойласып бірге нақты және дұрыс жауап беруге әрекет жасаймыз. Ал берілген сұрақты оқимыз, одан кейін сол бойынша өзіміздің үйде оқып дайындалып кеткен тапсырмамыз осылай ма? Барлығы сол шығармада берілген. Ал қай топ бірінші болып жауап береді? Бірінші болып қай топ жауап береді? Ауызша жауап береміз. Ал аман барыңызға. Қожаға айтқан әңгімесі қожаға өте жақсы әсер етті. Кім жайында айтқан ол жерде әңгіме? Қожаның әкесі. Әкесі жайында қандай қасиеттерін баяндады? Оның жақсы, қожаның әкесіне яғни қожаның әкесіне жылқышының өзі қорғашы қарыздар екендігін және әкесінің сол жақсы жомарт жан екендігін айтты. Жақсы болды. Ал нұрлан тобынан кім? Еркеғали. Күздің салқын кешіма туғасты ма әлде қорғанышқа үйрену іш бауырым қалтырап келеді деп қожа педсоветке жатқанда үйренді. Педсоветке келе жатқан кезіндегі, ал жақсы отырабай. Ал тұтар Сымбат. Ал жарайды, қожаның ең соңғы рет мектепке жария болған қандай оқиғасы баяндалған еді? Оқығандарға атыстырса береміз. Бақа жайында, иә? Жақсы отыр. Ал енді үш топқа бірдей бір сұрақ, қайсы тобымыз дайын болса, бірінші сол қол көтеріп жауап беруге болады. Түбінде адам болатын бала деген пікірді айтқан кім? Бақытжан. Толық жауап береміз. Ona berген қожаның жетекшісі Майханова педсоветте қожаға түбінде адам болатын бала деп айтты. Ал Раушан сен қандай боласың? Қожа бергеннің жетекшісі Сабира Майханова қожаға педсоветте қожа түбінде адам болатын бала деп. Ал жарайды. Енді қожаның сынып жетекшісі Майханова апайына деген көзқарасы қандай еді осы уақытта дейді? Оны мені мазақтайды деп, оған қатты суық мені жау сияқты көретін еді Майхан апайды. Ал бұл сәтте Майхан апайдың қандай екенін айтты. Иә, қандай екенін және екенін түсінді және апайына деген көзқарасы өзгерді. Солай ма? Иә. Солай. Ал енді жақсы сөз адамның жанын семірте ма? Иә. Міне содан қожа өзіне бір ерекше сезімде болды, апайны жақсы естіген үшін. Ал сонымен біздер осы шығарманың ең басты кейіпкері кім еді? Қожа. Қожа еді, иә? Енді
Bizler birinchi шығарманың қай бөлімінде таныстық? Қожа, одан кейінгі? Одан кейінгі? Түрінде? Міне әрбір бөлімде қожаның жан-жақты қырынан тани бастады. Солай ма? Ал енді балалар, қазір мына жерде майконға берілген тақырыпқа қарап, кім жылға нақты нені орындаймыз. Көріп тұрмын ал бұл жерде берілген сұрақтарға сөз өтеміз дағыны кімнің жауабы дайын, сол оқушы бірден қолын көтеріп жауап беруге болады. Ал бірінші сұрақ бойынша кім дайын? Арда. Бірінші сұраққа сен келе? Аршы, сол сұрақ. Бердібек Соқпақбаев қазақ балалар жазушысы және қазақ жазушылар одағында түрлі қызмет атқарған. Үшінші тоққандағы болса? Бердібек Соқпақбаев балқыған жұлдыз журналдарында қызмет атқарған және Қазақстан жазушылар одағында түрлі қызметтер атқарған. Жарайды. Екінші сұрағымыз. Жазушының қандай шығармалары бар? Ер бір жауап бере ғой. Дауыстар жауап бере. Гауһар жұлдыз 16 жасар чемпион деген шығармалар. Бақыт жолы деген шығармалар бар. Ал беріле толтырып жіберіңіз. Жұлдыз балғырған журналдарында және Гауһар 16 жасар чемпион деген Жарайды. Енді үшінші сұраққа қарайық. 16 жасар чемпион қандай жаңа нұсқаға ие болды? Алғашқы 16 жасар чемпион деген атпен танылған еді жаңағыдай. Ал осы сұраққа кім жауап бере алады? Ал Шумая жауап бере алады. 1968 жылы жекпе-жек деген нұсқаға ие болды. Бас мемлекет Мұрат Батырбаев әлем чемпионы. Әлем чемпионы. Жайында. Ал одан кейінгі жазушы аты ерекше танытқан қандай туынды? Динара жауап бере алады. Менің атым Қожа атты хикаяты. Ал сол хикаят бойынша не түсірілген? Кино фильм түсірілген. Қай жылы? 1963 жылы. 1963 жылы, иә? Сол кинофильмнің режиссері кім екенін кім біледі? Абдулла Қашақбаев. Абдулла Қашақбаев. Жарайды. Одан кейін менің атым Қожа фильмі туралы қандай мағлұмат жинадыңдар? Ол әрқайсымыздың сүйікті көретін киномыз, бәріміз көріп шыққанбыз ғой, иә? Ал енді соны көре отырып өзімізге қандай ой түйді, қандай мағлұмат жинадыңдар, не жайында бар, сіздер қалай әсер етеді, иә? Кім қысқаша айтып ал бақытжан. Бердібек Соқпақбаевтың менің атым Қожа хикаяты 1957 жылы балалардың сүйікті кітабына айналды. Және 1963 жылы ол қазақ кинофильм студиясында кино жасалынды. Және 1967 жылы Канн фестивалында белгілі сыйлық алды. Және менің атым Қожа фильмінің режиссері Абдулла Қашақбаев. Жарайды. Бұл жерде сұрақтан сәл ауытқыды, бірақ сонда да біраз мағлұмат айтты, жарайды. Ал енді кинофильм менің атым Қожа кинофильмі қай жағынан ұнады, сол жағынан сәл тоқталып өтуіміз керек еді, иә? Ал енді сендерге әрбір баланың іс-әрекеті, өмірде болып жатқан оқушылардың арасындағы тіршілікті байқадыңдар ғой кинофильмде, да? Ал мына жерде қазір соны өзіңіз көрсетіп жүрмін,
Jaraydı. Endi buna жерде мен жазған дүниелердің ішінде жұртқа көбірек танылған мені атын қожа повесть болса керек, бұл шығарманы әуелгі аты өзім туралы повесть дейді. Бұл айтқанда Ердек Шыңғысбаевтың автордың системаның аты. Ал ойлан тап. Енді көрсек енді бәріміз көрген сыншылар, енді естерге түсіріп қараңдар, осы жер қай сәт бейнеленген кинодан. Жаңа лагерге бара жатқан жерінде қожаны кездесіп көріп, оған бүлдірген берді. Сол сәтті. Сол сәтті. Мына жер Дәулет деген баланың үйінде кім толтырып, ал екені. Бұл бала Дәулет Сұлтан мен Қожа мен осы Сұлтан осы жаққа келіп, бұл қойшының бай баласы Дәулет. Бұның үйіне келіп, тиын беріп, ет тисіңдер ме деп Дәулет айтқан еді. Көргеніміз екен, иә, сол жерде. Ал, мынау Қожаның досы Сұлтан. Сұлтан. Ал, мына жер кім бейнеленген? Ал, айтылған. Шығарманың басты кейіпкері Қожа. Қожаның шын есімі, адам шақырып қойған есімі ме? Қожа деген, иә? Ал, мына жерде Сұлтан досымен бірге Қожаның тойға бара жатып, ортаны кездестірген кезі. қандай той еді? Қойшылардың той. Ал, мына жер қандай жерді байқы? Раушан өзі. Бұл жерде Қожа сабаққа барар кезінде айнаға қараған кезде өзіне құпия киіңіз. Жомарт қарамай жүрмі? Бұл Қожа үйінде әйелдің алдында өзімен сұхбат берген кезінде. Сұхбат беріп жатқан кезі ма? Жарайды, отыра ғой. Ал, енді біздер осы шығарманың әрбір бөлімінде кейіпкерлерден бетпе-бет кездесіп жаттық, иә? Ал енді осы жерде танылған кейіпкердің атын оқырмандарын сендіріп отырған оны айтыңыз. Ал бірінші топтан үшінші топтан бір оқушы осы жердегі Қожаның, немесе мамасының, немесе Сайбек қарияның кім дайын? Осы бойынша кім дайын? Düşündü, шығарма. Ал кәді. Бұл жерде Сайбек қарттың Қожаға деген сенің әкеңнің қандай жомарт екені, қандай азамат болғанын Қожаға айтқан екен. Ал, жарайды. Şimdi Düşündü. Осы саған не жетпейді? Айтшы маған. Al. Кейінгі әріптер сөйлейді тәсілі. Әріптеріміздің ашамыз. Және бұлайда қожа берген.
Yani şanılmaz Türkiye'de sapılarına her bir tarihi olsa kocaman dinimizden, sözlerinde kızın şartlarıyla işte oylasın oturduğundan her günün her gün oy kurbanımızı. Kocaman dayılar, şartlarımız falan geliyor. Olan giyen kalmayı ya. Kısa düştü, şartlar gecikmeli oylasın olan ortadan her türlü oyun koktu. Ondan fikrimizden böyle olursa cevap veririz. Dayan toprağa oturuyoruz. Ama
жинақтап, мына жерде 3 топ қожа қандай оқушы бір сөзбенен әдемдеп ойымызды қорғау шешкіземіз. Екінші, 5 жолды өлең стратегиясы. Одан кейін қожа мен жантасты салыстыру. Енді шығармада қожа менен жантас жайында бәрі мағлұмат алғанбыз, енді бір-біріне не істейміз? Салыстырамыз. Ал топтар ойласа отырып жауап береміз. Қожа қандай оқушы? Ал айтпай бермейік. Стратегиясында орындаған тапсырмаға енді қожа мен жантасты кім салыстырады? Ал Арматова сендерге керек ойлайма? Ал екі ғали. Екеуін қандай дәрежеде салыстырады? Қожа ұятты болған жантас екі адамның арасына от салып келемей жейтін. Ал қожа сабақты дұрыстап айтса ол әркімнен естіп сыбырлап айтады. Енді қожа менен жантаста біраз мезгілде үйрену болады. Әңгімені ашқан, істеген әрекеттерде қылықтарына қарай. Жарайды, бұлайша негізгі ойымыз дұрыс, жақсы. Енді дәптерімізді, парағымызды аламыз. Кері алу стратегиясы. Мына жерде бірнеше сөздер берілген. Осы сөздерді аламыздағы қай кейіпкерлерге лайықты сөздер терминамыз. Қожамызбен кімге? Жантасқа. Ал әр топ аламыз. Парағымыздан сөйтіп мына сөздерді қожамызбен жантастан сынақ жазып шығамыз. Ал бірінші жаслап алыңдар. Қожа деп қысқа қоямыз. Нормально, это займем полностью тайсын қожаға дұрыстыр. Жантас деп қоямызда, жантас алғылама. Жоқ. Алғайыншы, яғни бұл жерге қолданбаймыз бұл сөз. Міне сол сияқты екі кейіпкерге осы сөздерді келіп салтына жетеді. Ал кірістер.
sen paskar olmuş ne? Al baroşan sen. Jantas, alkoy, sokar, çimdik, aramızda kuzmiyan, şıdansız, Al yani boş yerde. Jantas az mı koyuyacaktım bize? Kurs kılmak var. Al parmak oğlum. Üstüne kolayım. Özür oldan. Al. Anvar, adli, pasım, ahım, birinde azı koy, kategori sebepleri, nakı, alzan, jantas, sokar, miyan, dışı, aramzar, araksız, yanaksız, şıdamsız. Al. Bizler осы шығарманы оқып отырған кезімізде өзіміздің жанымызға қай кейіпкерді жақын ұстадық? Қожаберген, иә? Ал осы қожаны жиналыста қорғашта жалғыз болды. Жанар еді, иә? Ал енді осы қожаға сабақ беретін мұғалімдердің ішінен бір оқытушыны адам жанын түсінетін деп бағалайтын еді, иә, қожа. Ол мұғалима еді. Сымбат қайдамыз? Ал мынаяқтан Sabir Meyhanı dеді. Толық жауап беруге әкетшесен, да? Орыс тілі мұғалімі Анфиса Михайловна. Орыс тілі мұғалімі Анфиса Михайловна еді. Ол үнемі қожаның ойда кездескен нәрселерге, әрекеттерге кешкенге қарап, ұсыныстықпен қамтады деді. Міне сондықтан алам жаңа үстіне ұстаздардың бірі Анфиса Михайловна еді. Ал енді мына жерде шығармадан қысқа үзінді аламыздағын ол қай сәтті бейнелейді. Міне соны айтып өтемін. Бірінші оқып алайық, ә? Ал меруерт. Анасымен бірге Қожаберген пансионатқа келген кезде Сәйбеттің тұрып басқан адамдардың естіген кезде ол оның әкесінің осы қасиеттерін айтып айтқан кез еді. Ол сәтте. Иә? Ал келесі топтарына отырайық. Biz екеуміз таныс шығармыз деймін. Ағай. Ал бақытшы. Ал бұрласып алғырықтан тұрмыз да қайда? Анасы мен қожа екеуі жиналысқа бара жатқан кезінде күзетші шылым шегіп тұрған Ахметовтың сөзі. Дұрыс па? Дұрыс емес. Ал неге қарай? Сабақ басталған кезде әр оқушының таныстырып жатқан кезде Майханованың сөзі. Майханова Сәбира. Ал Раушан. Сәбира Майханова апай оқушыларын сабақша түгендеп бардық. Аты-жөнін сұрап жатқан кезінде қожаға келгенде біз екеуміз таныс шығармыз деп сұраған сәті. Оның айту себебі бар, ә? Иә. Екеуінің арасындағы таныстық кикілжің қайдан кезде басталған еді? Ал кейін сен оқуды тастасаң, маған ілесіп таста деп екеуімізді бірдей қолдап әлде бұларды оқи бер, оқудың
табиғаттың ер деген сөзді Қожаның досы сұлтан. Қожаның досы сұлтан, ә? Одан кейін. Қандай Маружан? Жантастың спорт алаңындағы сөзі. Жолдан Мен оқулық емес, қамталамын. Сіздің не шаруаңыз бар? Беріңіз деген сәт бар, ә? Ал, жауап беріп отырмын. Ал. Кімге қарасып айтқан? Мадинаны ма? Ал шабаным әйтеуір ешкімге тимей, ұрынбай, жаймай жүрсен, тентегінің бетіне басқа ешкімге көтермейді. Біреудің авазының атаушы тұрма. Есімге түсіреміз. Ерке ғани? Есімге түсіреміз шығарманы. Қожаның? Кімді? Қожаның анасы. Келесі бағышаға келесіңдер. Biologiya pənindən müğallimə Al, müzakirəyə qərar etək. Hazır, yeminlə yoldan qalqansında, yoldan qalqansında, Arda, göstəriyoruz. Bu sözü doğru söyleyenler akıysa Mihay'ın nakaya. Yeşil. Bir oğul kişi tünce balık avlarına geçmezse. Sabahka. Kişi. Sultan dostu. Al, yerdə. Bizler шығармадағы қожа менен жан тасқан естемелер. Ал осы шығармадағы ең белсенді кейіпкерлер кім болды? Шығармада белсенді кейіпкерлер кім? Еркеғали? Қожа, Майханова, Жантас. Үшеуі шығармадағы ең белсенді кейіпкерлер. Осы Бердібек Соқпаевтың тағы қайсы шығармасына кісінің түсірген? Балалық шаққа саяхат хикая бойынша түсірген. Ал балалар біздер сонымен қазақ прозасының қайталанбас жаңа ерекше өрнек, ғажайып сыр сипат әкелген жазушы, қазақ балалар әдебиетінің классигі Бердібек Соқпаевтың менің атым қожа атты шығармасымен таныстық, әр өзімен танысып отырдық. Міне сондықтан бұл Бердібек Соқпаев нәзік психолог, балалар жанын терең ұғынатын жазушы екендігін аңғарамыз. Бұл жерде осы шығарманың тілі жеңіл және бүкіл оқырмандарына таныс және осы шығарма қандай тілдерге аударылған еді? Қай ұлттардың тіліне аударылған? Ағайын жауап беремін. Орыс, украин, француз, литва, латыш, өзбек тілдеріне аударылды. Енді аударылып, солардың оқырмандарына ұсынылған. Жарайды.
Енді осы шығарма қайда жазып көрген еді? Бақытжан? Бұл шығарма 1955 жылы жазып көрген. 10 жылдан кейін араға қалып осы шығарманы желісі бойынша түсірген кинофильмі Францияның Канн қаласында өткен кинофестивалінде марапатқа ие болды. Жарайды. Енді біздер түбі адам болатын бала советтен кейінгі Майханова апаймен Ахметов ағайының екеуі ара сөйлесіп бара жатқан кезіндегі сөзін құлағын алып қалып, қожа Майханова деген көзқарасы ерекше болады. Ал енді Майханова өз-өзіне есеп бере ала ма? Өз-өзіне есеп береді. Әрбір жасаған іс-әрекетінің соңынан ойланып, соны қайталамасқа және жақсы балалардың қатарына қосылуға әрекет жасайды. Ал енді ең соңғы құпия кеңес бөлімінде енді қожаның жаңа өмірге қарай бет бұрыс айтылады. Ол жерде кешке қарай тамақтан соң бөлмеге кіріп, өзінен өзі оңаша қалып, алдына айнаны қойып, қылмыскермен бетпе-бет отырды дейді. Ал енді бұл жерде қылмыскер деп отырғанымыз кім еді? Шығарманың басты кейіпкері қожа. Қожа еді. Өйткені бұл өзімен өзі кеңес өткізіп жатты. Ол жерде қандай мәселе қойды? Бір ғана мәселе қойды, иә? Бақытжан, қандай мәселе бұл? Енді бәрі бұзушылық жасамаймын. Енді ол жерде кімнің? Қожаның өзіне өзі серт қояды. Ешкімге жөн-жосықсыз тиіспеуге және көшедегі, ауладағы жан-жануарларды жазықсыз мазаламауға және сондай жағдайға өздерінің еркінен тыс барып қойған кезде өзіне де қандай жаза қолданатындығын істеді? Қаулы етіп шығарып қойды. Ал енді сол құпия кеңес кезінде осы кеңеске келіп кедергі жасап жатқан кім еді? Әжесі. Енді қандай да бір бала болсын, жеке бөлмеде өзінен өзі сөйлеп отқаннан кейін үлкендер жағы бұған біртүрлі көзқараста болады. Неге өзімен өзі сөйлеп сандырақтап отыр деген сияқты. Міне әжесінің сол кездегі сәтін кинофильмде де және де шығармада да оқып таныстырылған. Ал енді балалар осы шығармадан біз не ұқтық, не алдық, не түсіндік? Жалпы барлығын түсіндік па? Түсіндік. Жарайды, түсінген болсаңдар. Енді біреуді сотқа, бұзық деп қарауға бола ма? Оны жібермейтін бала деп. Жоқ. Ал енді қожаның осы жердегі өмірдегі өзгерісі байқалады. Ал енді осы жерде белгілі соқып айтқан өзі айтады. Мен шығарма кейіпкерлерін, немесе шығарма желісін алыстан арбалап іздемеймін, өз төңірегінен іздеймін. Мен тек қана барды, шындықты ғана жазамын. Міне осы жерде балалардың жан дүниесін түсіне отырып, осы шығарманы арқау етіп шығармады. Енді осы кейіпкерлер өзімізге ұнады ма? Ұнады. Кинофильмі де көңіліңізде ұнады. Ал енді осы кинофильммен қай фильмді салыстыруға болады? Кейінгі жаңаша шыққан фильм бар ма? Менің де атым қожа. Үйде сол фильмді осы құрылғы фильмменен салыстырып қарап шығамызаны келесі сабақта өз ойымызды айтамыз. Ал енді үйге тапсырма байқаулар. Менің қиялымдағы қожа тақырыбында есте жазып береміз. Шығарманы бәрін оқығанбыз.
Anında soğan süyeyle oturup benim yavrum hoca tarafında işe çalışıyor. Al babalar, onda bir göstermemiz. Babalar, at. Bağalasak. Bağalasak. Енді, әрбір топтан шығармадағы қожа менен жантас белсенді кейіпкер еді. Міне сол сияқты әр топтан белсенді оқушылар болды. Ал енді мынау алғырға торынан көбірек атсалысып белсенді отырған оқушылар кім еді? Еркеғали? Әлден Аружан, Еркеғали, Усманқұл Ернұр, Әкімбек Нұрбек, ал енді келесі топтан кім болды? Азат. Мамаева Ада, Аманова Раушан, Мансур Мейбер, Қасымова. Жарайсыңдар. Ал, Бақытжан. Жақсы атсалысқан бақытты уақытта Айтбай Мери, Нақбек Сымбар, Дүйсенхан Шымайя, Сатырған Бақдәулет және Мәлкайдар Рошан. Жарайсыңдар. Ал енді әр кезде осылай қысылмай, қалмай, өз ойымызды осылай тоқтап, айтып келсемені қамтып отырған. Сау болыңдар. Сау